Бүгінде көп балалы аналарды толғандыратын басты мәселенің бірі баспана. Аналарға қолдау көрсету мақсатында елімізде бірқатар шаралар қолға алынғанмен пәтер жалдап көрінгеннің босағасында жүргендер азаяр емес. Солардың бірі қала тұрғыны күміс алқа иегері Нәзігүл Байғазиева. Басында баспанасы жоқ көп балалана мұңын шағып арнамызға хабарласқан еді. Толығырақ тілші бейне материалында. Нәзігүл Байғазиева алты бала тәрбиелеп өсіріп отырған көп балалы аналардың бірі. Күміс алқа иегерін баспана мәселесі толғандырады. Күні бүгінге дейін пәтер жалдап, бөтеннің босағасын жағалап жүріп, балаларымның алдының бой жеткенін байқамай қалыппын деп күрсінеді. Бүгінде ол оқу мерзімі жақындап қалғандықтан, кәмелеттік жасқа толмағандарын мектепке қалай дайындайтынын білмей дал. Сабақтың уақыты жақындап қалды. Қалам қағазында алған жоқпын, киімде алған жоқпын, бір баланың аяқ киімі, жейдесінің өзі бір 7000 үстінде 8000 минималды. Білмеймін, мен үшеуін киіндіру керек сол. Азық түлікте бірде жетеді, бірде жетпей қалады, бірі бітсе бәрі бітіп қалады. Маған ең керекті осы баспана болып тұр, баспана мәселем шешілсе. Нәзігүл Нұрсила қызын ширек ғасыр отасқан жұбайының да тұрақты жұмысы жоқтығы алаңдатады. Мамандығы болғанымен жасы 56-ға келген азаматтың тұрақты жұмыс табуы қиын. Хабарландыру арқылы барып жалданған жерлері көбіне ақы төлемей алдап кетеді деп кейді ана. Жолдасында тұрақты жұмыс жоқ. Осы пәтердің ақысынан аспайды ақшамыз. Азық түлік бар дегенде баланың киіміне де кезек жетпей қалады. Жолдасымның мамандығы дәнекерлеуші. Енді ол кісінің жасы 56-та болғаннан кейін тұрақты жұмысқа жасына қарап көбіне алмайды. Мұнда біраз істейді, басқа жерге барып біраз істейді. Жекеменшіктерге істесе кейде төлемей де қояды. Сөйтіп отырамыз кейде бірде бар, бірде жоқ дегендей. Өткенде Өскеменге барып бір-екі ай істеп келіп еді, ол да дұрыс төлемеді, сонымен бүгін қайтып келді. Жұмыс іздеп кетті қазір. Көп балалы ананың өзі бүгінде әлеуметтік қызметкер болып еңбек етеді. Алайда еңбек ақысы қолына тимейді. Балаларын оқытамын деп алған несиені төлей алмағандықтан банк карточкасын бұғаттап тастаған. Қазірде күміс алқа үшін берілетін жәрдемақыға күн көріп отыр. Көмектесейін қыздарыма деп кредит алып алдым. Оны уақытында төлей алмай қалдым. Сөйтіп енді қазіргі еңбек ақы алатын карточкам бәрін арест қойып тастады. Ала алмай отырмын. Ол да бір жағынан қиын болып тұр. Алатын сол 16 мыңды пенсияны ғана алам айдың басында. 16 мың немнеге жетеді қазіргі уақытта. Қаламыздағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі мамандарының айтуынша, Нәзігүл Байғазиева баспана кезегіне 2011 жылы бюджеттік қызметкер ретінде тіркелген. Бүгінде кезекте 639-шы болып тұр. Балаларының алды кәмелетке толып кеткендіктен көп балалы отбасылар санатына ауыстыруға келмейді. Тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес, біздің елде кәмелеттік жасқа толмаған 4 баласы бар отбасы ғана көп балалы болып саналады. Мы изучили полностью их состав семьи, к сожалению. Біз олардың отбасы құрамын толық зерттедік. Өкінішке орай олардың 3 баласы кәмелетке толған, және 3-ші кәмелетке толмаған. Егер 4 бала кәмелеттік жасқа толмаған болса, ол кезекке тұра алады. Өткені кәмелетке толмаған балалар саны 3 болғандықтан, бюджет санатынан көп балалы отбасылар санатына өту мүмкін емес. Ол кісіге кезегін күтуге тура келеді. Немесе мүмкіндігі болып жатса, 7-20-25-сінде тұрғын үй құрылысының мемлекеттік бағдарламаларына екінші деңгейдегі банктер арқылы қатысуына болады. Бәрібір бермейді маған, өткені мен ақылатым кішкентай ғой. Ол первоначальный құю керек деген сияқты 2 миллион немесе 1 миллион. Ал мына отырған пәтеріміз бір жылдай болды отырғанымызға. Сатылатын үй, енді міне келіп атыр, аламыз деп атыр, соған үйдің иесі айтқан, осы 2-3 күнде босат беріңіз деп. Сонда қиналып, кімге барарын білмей, осы сіздерге хабарласып отырған ғой. Материалды эфирге дайындап жатқанда Нәзігүл Нұрсилақызы арнамызға хабарласып, жалғалып тұрып жатқан үйлерінің сатылып кеткенін айтты. Күз түскенде балаларым мен далада қалдым деген көп балалы ананың ендігі үміті қиналғанда қол үшін беретін қайырымды жандарда. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.